Қазақстанда жыл басынан бері жол көлік оқиғасынан 300-ден астам адам қаза тапты. Бұл туралы Ішкі істер министрлігі мәлімдеп отыр. Алматы, Ақтөбе және Маңғыстау облыстарында өлім жітім көбейген. Өкінішке орай балалардың қатысуымен жол апаты да жиілеген. Статистика бойынша күн сайын елдің жолдарында бір бала қаза табады, оннан астамы жарақат алады. Жол қозғалысы ережелерін бұзған үшін 6000-ға жуық адам көлік жүргізу құқығынан айырылды, тағы 8000-ға жуығы қамауға алынды.